Ызақор еркек арыстан, қаншыр ұрғашы арыстан, күшігі Абдан. Шөнжік, Сарымақ жолбарыстың күшіктері. Барыстың ұрғашысы Таутан, күшігі Алан. Еркек қасқыр Арлан, ұрғашы қасқыр Құртқа, күшігі Бөлтірік. Кірекей ұрғашы аю, баласы Қонжық. Мәулен ұрғашы мысық, соқыр мысықтың әлі көзін ашпаған, марғау сәл есейген баласы. Ал ұрғашы түлкі Мыршық, Қаншық, Қанжыр, Жәутік деп әрқалай аталады. Сондай-ақ күшіктерінің де Жәудір, Мырмай, Міршай, Жаутаң, Мыртот, Түлкішек сияқты түрлі атаулары бар. Сайғақ киіктің текесі, төлі құралай, құлжа арқардың қошқары, төлі қозықа, мондын суырдың баласы, бұғышақ бұғының, еңлік еліктің төлі, құнай құндыздың баласы.